Атам менің аштық болған деуші еді. Шүкір Алла, көргенім жоқ мен соны. Түйір нанға зәру болған кезектің мен туғанда біткен екен ең соңы. Атам менің соғысталып есіне, сөйлеуші еді қас дұшпанға өшіге. Соғыс қызық екен ғой деп отырам, ұзақ қарап орден толы төсіне. Құдай жоқ деп аттан салған уақытта, атам ескап терең ойға батыпта, есін алып тек Алладан қорқатын қазір ұрпақ деді неткен бақытта. Асқан, атқан қазақтың ер ұлдарын, сынады атам құжаттың білеу жылдарын, нағыз байлық деп сана долы жерінде, әр қазақтың аман есен тұрғанын. Атам маған мұңын айтты бұрын. Соның бірін көрмей өскен бұғын. Назарбаев Нұрсұлтанның тұсында тәуелсіздік алғаннан соң туылды. Өтерді атам ертеңіме сеніп деп, өз тебеді елбасыға еліктеп, өйткені біз қазақ тізгін ұстаған дәл осындай күндаңсаған дедік деп. Нұр атамыз, шекарамды бүтін қоп, одандықтың бодауынан құтылдық. Естелігін естіген мен атамның еш қайсын көрген жоқпын. Шүкірлік. Шетел асып, төрін көрдім сан елдің, азат елдің айбынына дәлелмін. Назарбаев басқаратын елден деп, бізге қазір назар ауған әлемін. Ынтымақтың арасына бөленген, мемлекетім көшілгер көбелден, үрейлі жүрген елде арман не, бомба құлап кетпейме деп төбемнен. Тарихтағы ең бақытты ұрпақпын, көк байрақтың саясында көгерген. Байлықта да шек жоқ сыра мендегі. Ту, ел таңба, мемлекеттің кең жері, елбасының елге арнаған сыйлығы ең әдемі елордам бар жердегі. Соның бәрі ел басқарған ерменен соған ерген еркін елдің еңбегі. Менің елім әлемнің ақ барысы. Елбасым бар, еркін елдің намысы. Тарихтағы ең бақытты ұрпақпын, дүниені дүр сілкінген дауысы.